Орталық Азияның өткені кеңінен зерттелген сайын, бұл аймақтың әлемдік мәдениет тарихындағы рөлі айқындала түседі. Дегенмен, осыған қарамастан Орталық Азияның ежелгі тарих көзі жеткілікті ашылмаған және біркелкі емес. Жаңа Орталық Азия өркениет сериалы осы олқылықтарды толықтыра түседі. Өйткені, Орталық Азияның тарихының міндеті Еуропа мен Азияның рухани шабытын өзіне қабылдау және біріктіру, әлемге адамзат рухының туындыларын беру. Қазақ ТВ телеарнасынан Орталық Азия өркениеті атты деректі фильмді тамашалаңыздар. Орталық Азия бұл көптеген аңыздар мен дастандарға негіз болған ежелгі жер. Онда шығыстың ең қасиетті құпиялары сақталған. Атақты, талантты адамдар Орталық Азия елдерін өздерінің керемет еңбектерімен толықтырды. Біздің әңгімеміз сол туралы ұлы және ғажайып. Бактрийліктер туралы алғашқы мәліметтер антикалық әдебиетте Эсхилдің парсысында айтылған, ал Бактрийде мемлекеттіліктің пайда болуы ежелгі тереңдігіне тиесілі. Нина мен Семирамидың осы мемлекетке жасаған атақты жорығы туралы аңыз сицилік Диодораның әңгімесінде сақталған. Өз шығармасының бұл эпизодында Диодор Ктесия мен одан бұрынғы авторлардың мәліметтерін ұсынады. Диодордың мәліметтеріне сүйене отырып, мынаны айтуға болады. Деректеріміз фрагментті және фантастикалы. Біз ахемениттік парсы мемлекетінің қол астында болған Бактрия кезеңі туралы нақтырақ мәліметіміз бар. Антикалық авторларда сипатталған ахемениттік уақыттағы Бактрияның тарихы үшін екі мәселе аса маңызды. Деректеріміздің жұтаңдығына қарамастан, ахемениттік мемлекеттің негізін салған парсылық Кир патша екені белгілі. Ол Медия мен Арменияны біздің эрамызға дейін 546 жылы лидейлік Креза патшалығын бағындырды. Ал біздің эрамызға дейін 539 жылы Вавилонды батыл шабуылмен алды. Ұлы Кир екінші патша қазіргі Орталық Азия көшпенділері массагеттермен қақтығыста қаза тапты. Біздің эрамызға дейінгі 522 жылғы атақты Бехистундық жазбада ахемениттіктерге бағынышты мемлекет Дария бір мұраға қалды. Сол бір Бактрия туралы жазбада шығыс Иранда өз саясатын жүргізген сатрапиандық Дария бір туралы айтылады. Енді барлығы өз кезегімен. Бактрия Амудария өзенінің жоғарғы ағысында орналасқан Орталық Азия жеріндегі тарихи аймақ. Ол қазіргі Ауғанстанның орталық және солтүстік, Өзбекстан мен Тәжікстанның оңтүстігіне қарай орналасқан. Өз атауын Бактр қазіргі Балхаб өзенінен алған Амудария ағысы. Ежелде Бактрия мынадай мемлекеттермен шектелген: Сагдиана солтүстікте, Арахозия оңтүстік батыс, Ариана батыс және Гиндукуш таулары оңтүстік шығыс. Жетпісінші жылдарда табылғандардың барлығы әрине сол кездегі аралық мәдениетті әлемге көрсетеді. Алыс шығыс мәдениеті Үндістанды қосқанда, алдыңғы шығыс мәдениеті, яғни жерорта теңізінің аймағындағы алдыңғы Азия. Осы аралықтағы мәдениет жағдайының ерекшелігі сонымен қатар Бактрия мәдениеті өзінің бірегейлігімен есте қалған. Бұл жерден біз жақын шығысқа тән сәттерінде байқай аламыз. Кей жерлерден Үндістанның да әсерін көріп қаламыз. Тіптен ондай толқын солтүстік Еуропадан да есіліп тұрады. Өйткені сол кезде арийлік үндіеуропалық көші-қон мәселесі орын алып жатты. Осының негізінде біз өте ежелгі Бактрия, яғни протобактрийлік топ, дравидтік мәдениет туралы айтамыз. Нин бактриандықтарға қарсы жорыққа шықты. Сол жерде Семирамиге үйленді. Барлық елдерінің ішінен бізге белгілісі
Диадор тарихи кітапхана. Біздің әрімізге дейін 23-28 ғасырлар Батыс Тәжікстан, оңтүстік Өзбекстан мен Шығыс Түркменстан жерінде өмір сүрген. Қола ғасыр өркениетінің бірі бактерийлік маргиандық археологиялық кешеннің болғаны бізге белгілі. Ол Междуречтегі ежелгі Вавилондық патшалық пен Пәкістандағы үнді өркениетімен қатар болды. Виктор Сарианиди есімін Троен ашқан Генрих Шлиман мен және Тутанхамон мазарын тапқан Говард Картер мен қатар қойады. Оның археологиялық олжасының ішінде бактерий алтыны бар. Бұл әлемдегі аса ірі және қымбат қазына. Келесі бір үлкен жаңалық, қазіргі Түркменстан жерінен табылған 40 ғасырлық тарихы бар. Елге беймәлім ежелгі Маргиан мемлекеті. Мектеп оқулықтары сол кезде тек 4 ірі өркениеттің болғанын айтады. Мысыр, Месопотамия, Қытай және Үндістан. Сарианиди оған 5-сін қосты. Біздің әрімізге дейін 2-3 мың жылдықта Қарағым шөлінде Мұрға өзенінің сағасында Марғұш мемлекеті болған. Ежелгі гректер оны Маргиан деп атаған. Виктор Иванович Сарианиди 1929 жылы Ташкентте грек пантейлық отбасында дүниеге келген. Ташкент университетінің тарих факультетін тәмамдаған. Студент кезінде Самарқан қаласындағы Ұлықбек обсерваториясының қазба жұмысына қатысқан. 1972 жылдан бастап Түркменстандағы Маргиан экспедициясына басшылық еткен. 1978 жылы Сарианиди Ауғанстанның солтүстігіндегі патша қорымынан үлкен мөлшердегі алтын бұйымдарын тапқан. Сарианиди 30-дан астам кітаптың және 200-ден астам мақала авторы. Грекия, Түркменстан және Ауғанстан марапаттарының иегері. Оған әріптестері Лев Каракум деп ат қойды. Троенің атын Шлиман шығарды. Көптеген ұлы өркениеттердің өзіндік зерттеушілер бар. Ол бактерияны әлемге танытқан адам. Осыған дейін біз жазба деректерге сүйенетін болатымыз. Ал жазба деректер кейде өзі сипаттап отырған оқиғадан өзгешеленеді. Бұл ғасырлар бойында кездесетін жағдай. Бірақ 100-200 жылдың аралығы біраз алшақтық бар. Сондықтан біз ежелгі гректердің деректеріне сүйенеміз. Ал ежелгі Греция Орталық Азиядан біршама шалғайда. Ал әлемге археологиялық тұрғыдан танытуда оның рөлі өте зор. Ол тек археологтың еңбегі емес, соны жеткізудегі сөз саптауының да, тапқан бұйымын паш етудің де орны ерекше. Сондықтан оның мұндай еңбектер үшін бактерия оған борышты. Біздің аймақтағы төл мәдениетіміз ретінде, әлемдегі ең ежелгі өркениет ретінде оған ризашылығымызды білдіреміз. Археология тарихындағы аса құнды олжалар. 1978 жылы Ауғанстан. Виктор Сарианиди экспедициясы шамамен біздің эрамызға дейінгі 1-ші ғасырдағы 20 мыңға жуық алтын бұйымдарды қазып алды. Табылған олжа құны 100 миллион доллар шамасында. Бұл олжаны бактерийлік алтын деп атады. Бактерийліктер зеңдік деп аталатын тілде сөйледі. Ол сондай ақ ежелгі бактерийліктер тілі деп те аталады. Ежелгі уақыттағы бактерия тарихы ешкімге белгісіз. Бұл орын жаңалық ашушы және діннің негізін салушы ұлы Зороастр мекені болған. Бүгінде біздің эрамызға дейінгі 2-ші мыңжылдықта Түркменстанның оңтүстігі мен Ауғанстанның солтүстігіне орналасқан ел мекен етпейтін құм жайлаған жартылай шөл дала. Ертеде ежелгі диқандар үшін нағыз жұмақтың
төрі болған. Өз бастауын Гиндукуш тауынан алатын көп суылы өзендер Амударияның сол жағалауындағы құмға сіңіп жатты. Осы өзендердің екі жағалауындағы құнарлы жерлер диқандарға өте ыңғайлы болды. Алайда бір қызығы, бұл жерлерде тек аңшылар мен балықшылар жүрді. Олар мұндай құнарлы жерде диқаншылықпен айналысуға үзілді-кесілді қарсы болды. Десек те, Орталық Азияның көршілес аймақтарында диқаншылыққа жарамды жерлер қатты жетіспеді. Сондықтан кейбір тайпаларға суармалы жер іздеп көшуге тура келді. Олардың отанының қайда екенін және қайдан келгенін әлі ешкім білмейді. Тек бір нақты білетін мәліметіміз, олар батыстан шығысқа қарай жол тартқан. Шиберген жазирасынан өтіп, Бактрилер жазығына келіп ат басын тіреген. Жер іздеген кезбелерді ежелгі рух армандаған жерлері ұлы Бактрилер жазығына жеткізді. Мүмкін Каспий шығысқа қарай жылжыған шығар. Мүмкін гидрокарта өзгерген шығар. Осыған орай желдің бағыты да климатта өзгерген болу керек. Нәтижесінде осы өзгерістің арқасында бұрын қоныстанылмаған бос, қолайлы, құнарлы жерлер пайда болды. Мүмкін өте сирек қоныстанған шығар. Немесе тіптен кейінгі қоныс аударылғандар секілді белсенді пайдаланбаған шығар. Олардың шығу тегіне келетін болсақ, оның түрлі нұсқалары бар. Олар сол кездің өзінде үндіеуропалық тайпалар делінген. Келесі бір нұсқада шығысқа бет алған дравидтік тайпалар деп те айтылады. Негізінде үндіеуропалықтар да шығысқа қарай жылжыған. Бір айырмашылығы, біреулері солтүстіктен, ал келесі оңтүстіктен бағыт алған. Мүмкін Иранның түркімен жеріне апаратын басқа да бағыттары болған шығар. Виктор Сарианиди. Бір қызығы, отарлаушылар келгенше бұл жерде ешкім тұрған жоқ, және бұл жерлерді жаулап алудың қажеті болмады. Бұл нақты деректі дәлел. Мұнда адамдар үй шаруашылығымен, отбасымен, балаларымен, малдарымен көшіп келді. Отарлаушылар қызығарлық энергиямен, бұрынғы отандағы салт-дәстүрлеріне сүйене отырып, жаңа орынға өз тұрмысын орнықтыра бастады. Глина и вода – основной строительный материал земледельцев Средней Азии. Сартопырақ пен су Азиядағы негізгі құрылыс материалдар келімсектердің аяғының астында жатты. Болашақта тыңайтатын және ағын суы бар аса ыңғайлы орындарда заңсыз ауылдарды құрайтын жүздеген көп бөлмелі үйлер бой көтере бастады. Өңделмеген мұндай үйлердің қабырғаларын ұқыптап батпақпен сылады. Мықты есіктер қойылды, ал терезелері өте тар болды. Сонда да шамалап жарық беріп тұрды. Әрбір ауыл осындай жүздеген үйлерден тұрды. Әдеттегідей, ежелгі диқандар ауылының айналған қабырғалары болмады, және олар бір-біріне бекітілмеді. Ал ауқатты бактериліктердің үйлері кішігірім қамалға ұқсас болды. Көп еңбекті қажет ететін және қымбат құрылыстар сол кезде жағдайы жақсы адамдардың пайда бола бастағаннан хабар береді, және олар өздерін билікке дайындай бастады. Богатых и сильных людей того времени. Алғашқы кезде жерде суда адамдарға жеткілікті болды. Десекте халықтың күрт өсуі ақырында жетіспеушілікке әкеліп соқты. Тағы да өмір сүруге қажетті жерлер азая түсті. Міне, тағы да жазира жерлер пайда бола бастады. Ол жерлердің тұрғындары көршілес аймақтардан болды. Осылайша қазіргі оңтүстік Өзбекстандағы Амударияның оң жағалауы қонысқа айналды. Шаруашылық жағына келетін болсақ, сырттан келер жаудың болмауынан, сыртқы тұрмыс құралдарының ұзақ қызмет етпеуі біздің сараптама жасауымызға, пайымдауымызға дұрыс мүмкіндік бермейді. Сондықтан зерттеулерде түрлі нұсқалар болып жатады. Нақты дөп басып айта алмаймыз, бірақ біз олардың көршілері кім болғанын, сауданың қарқынды жүргенін білеміз.
Осы кезден бастап, ақырындап Орта Азия Үндістанмен, жақын шығыспен сауда қарым-қатынасын бастады. Дала тарапынан өте мықты тауар айналымы болғанын мен нақты айталам. Осының барлығын саралай отырып, біз болжам жасай аламыз. Так сказать, синтезируя эти вещи, мы можем предполагать. Академик Вавиловтың мынадай бір пікірі бар. Ең алдымен ауыл шаруашылық дағылы, бидай, ежелгі, бактрия аймағында пайда болған. Осыған сай біз, осындай өте күшті үлестің, біздің үлкен Орталық Азияның үлесінде болғанын айталамыз. Әлемдік шаруашылық тарихына көшпенділер жылқыны үй шаруашылығында пайдалануымен бидайды мәдениелендіру арқылы енді. Бұл әлемдегі ауыл шаруашылығының негізі болып қалды. Ерте уақытта өзендер адамдарды жақындастырған, сондықтан осы аймақтарда бір тұтас ежелгі халықтар өмір сүрген деген негіз бар. Виктор Сарианиди. Осылайша жалпы алғанда бұрынғы бактрийліктердің ежелгі тарихы қалыптасады. Ғажайып және керемет мәдениеті бар мемлекеттердің антикалық уақытқа дейін ежелгі шығыс әлемі тарихы бөлігіндегі рөлі өте маңызды болды. Бактрияның географиялық ерекшеліктері осы мемлекеттің тарихына, экономикасы мен мәдениетіне қатты әсер етті. Жабық аймақ бола тұра, бактрия Еуразияның орталық бөлігінде орналасқан болатын. Бұл оның керемет мәдениетінің қалыптасуына әсерін тигізді. Бактрияны ахименидтер жаулап алғаннан бастап, бұл мемлекет жақын шығыс өркениетімен көшпенді скифтер әлемі арасындағы буферлік аймаққа айналды. Бұл рөлді бактрия гректік бактрияның құлауына дейін, яғни солтүстіктен келген көшпенділер жаулап алғанға дейін ойнады. Осылайша, ежелгі бактрия тарихы аса ірі жақын шығыс монархиялары. Ахименидтер мемлекеті Александр державасы мен Селевкидтер патшалығымен тығыз байланысты болды. Номад көршілердің де әсері мықты болғандықтан, бактрия мәдениеті жартылай көшпенді сипат алды. Эллинизм кезеңіндегі бактриядағы еуропалық эллиндер билігі олардың мәдениетін өзіндік ерекшеліктерімен толықтырды. Үш ұлы мәдениеттің қосындысы болды: парсылық, скифтік және гректік. Біздің эрамызға дейінгі 540 жылдары ол парсылардың стропиясы болып уақытымен салығын төлеп тұрды. Соған қарамастан әр уақытта қауіпті орын болды. Бұл туралы біз Ксерокс, біздің эрамызға дейін 486-65 жылдар, және Артаксерокс, біздің эрамызға дейін 465-424 жылдары патшалық құрған уақыттағы шежіреден байқаймыз. Сол кезде мемлекетте толқыныстар, дүмпулер және қақтығыстар жиі болды. Бактрия Мидиге тәуелді болды. Ол парсылармен көршілес жатқан мемлекет. Кейіннен оны парсылар бағындырды. Менің түсінуімше, Мидиді бағындыру парсылар үшін бактрияды бағындыруға жол салды. Оның маңызын біз мынадан түсінуімізге болады. Мысалы, Дария мемлекеті, Дария мемлекетінің әкесі губернатор болған, немесе осы сатраптық өлкені Гистаспыны билеген. Оның ежелгі парсылық атауы Витчаспа деп аталған. Мүмкін Дария сол жерде өзінің жасық шағын өткізген және болашақ билеуші машығын алған болса керек. Біз оның қиын қыстау кезде парсы мемлекетінің патшасы болғанын білеміз. Сол кезде ол жоғалып кетуі мүмкін еді. Кирдің мұрагерлері Камбиз бен Бардия тақты бөле алмай, азаматтық соғыс басталып кетті. Сатрапияның үлкен бөлігі күйреді. Сол кезде Дария өрт сөндіруші команданың рөлінде болды. Өйткені әр жердегі толқуларды басу керек болды.
барлық парсы мемлекетін уысына жинағанша осылай болды. Бактриядан шыққан Ардам 30 мың қара нәсілді атты әскермен айқасып, сол жерде мәңгілікке көз жұмды. Эсхил парсылар. Грекияға шыққан жорықта Бактрия сатрапы мен Ксеркс бауыры Масистаның көрсеткен ерлігі. Эсхилдің парсылар еңбегінде сипатталған. Масиста Саламин тұсында жай әскер ретінде шайқасты. Парсылардың эллиндерге деген өшпенділігін ескере отырып, Геродот пен Эсхилді өз жауларын мадақтаған үшін жазғыруға болмайды. Эсхилдің парсы шайқасындағы бактрийліктер мен сақтардың әскери қабілетін Ксерикстің өлмес гвардиясынан ерекшелеп жоғары қоюы бекер емес. Бактрийлік сатраптар ішіндегі кейбір тұлғалар ахименейттік басқарушыларға жақын болды. Бактрияның әдеттегідей ахименейттік кіші ханзадалар басқарды. Біз Ктесияны парсылар тарихынан білеміз. Оны Кир енгізіп кеткен болатын. Кир Бактрияны басқару үшін өзінің олы Таниоксарктың бірнеше сатраптарын қойды. Александр Македонскийді алатын болсақ, біздің эрамызға дейін 3-6 ғасырларда ол Бактрияға келгенде. Бактрия аймағында гүлденген қалаларды, керемет өркениетті көрді, және құлдықтың жоқтығын, адамдардың еркіндігін көрді. Сол уақытта ежелгі Грецияда құлдық өте гүлденіп тұрған болатын. Бұл жерде адамдарды тіптен басқа қырынан көзге түсті. Ауыл шаруашылығы дамыған, бақшалардың гүл шашқанын, қалалардың көркейіп тұрғанын көрді. Ол әрине таң тамаша болды. Біздің эрамызға дейін 6-шы ғасырда шығысқа жақындауынан бастап, ежелгі гректердің менталитеті ақырындап кеңейіп түсті. Олар шығыспен жүріп көпті көрді. Өркениеттің тек ежелгі Грецияда ғана емес екендігіне, басқа да әлемнің бар екендігіне көздері жетті. Және ол жердің адамдары олардан әлде қайда жақсы өмір сүретіндерін де көрді. Александр шығыс елдеріне бет алды. Кейбіреулері өздері оған бағынды. Оларды ол кешірді. Ал қарсыласқандарының басына қылыш ойнатты. Александрия. Бактрия мен Сагдиана Александр Македонскийге осындай қылыштың күшімен берілген болатын. Бактрия мен Сагдиананың тізе бүгуі Александрдың шығыс жорығындағы драмалық кезең болды. Александр біздің эрамызға дейін 329 жылы Бактрияға басып кірді. Бұл жорықтың негізгі мақсаты бесті тақтан тайдыру еді. Ол өзін парсы патшасы Артаксеркс деп атаған. Дегенмен Александрға қауіп тұрғылықты халық тарапынан болды. Ол кезде Окс және Яксарт далалары солтүстіктен, скифтер ал шығыстан көшпенді тайпалардың шабуылына қарсы тұралатын. Дам келе жатқан өркениет ошақтарына айналды. Скифтер тек сагдиандықтар мен Бактрияға ғана қауіп тудырған жоқ. Ол жалпы Иран ішінде қауіпті болды. После осады нескольких крепостей македонянами... Македондықтардың бірнеше күшейтілген қамалдарды қоршауға алғаннан кейін бактрийлік және сагдияндық шенеуніктер Александрды қолдап бастайды. Бактрия мен Сагдиана аты әскерлері Александрдың кейінгі шабуылдарына қатыса бастайды. Ол аз болса, Александр әйелдікке беделді бактрийлік Аксиарт қызы Роксанан алады. Арианның айтуы бойынша ол Роксанаға бір көргеннен ғашық болады. Александрдың әйелдерінің ішінен Роксана ғана оған мұрагер туып береді. Сондықтан кейінгі дәстүр бойынша Роксана патшаның жалғыз әйел атанып, Дарияның қызына айналады. Александр қайтыс болғаннан кейін Бактрия таққа келген Селевкия.
скифкиттердің билігіне өтеді. Осы уақытта мемлекет аймағына эллинистер мәдениеті өріс жая бастайды. Гректік қалалар бой көтереді. Шамамен біздің эрамызға дейін 255 жылы Бактрия сатрапы Диодот өзін патша деп жариялайды. Тәуелсіз гректік бактрилік мемлекеттің пайда болғанын жария етеді. Одан кейін осы мемлекет 100 жыл шамасында өмір сүреді. Гректік бактрилік патшалық Орталық Азия даласынан көшпенді тоқарлар келгеннен бастап жойылады. Осы кезеңнен бастап мемлекет Тоқарстан деп аталады. Кейіннен 1-4 ғасырларда Бактрия қошандық патшалық құрамына енеді. Нәтижесінде олар гректік бактрилік мемлекеттің мұрагері болып қалады.